Басқа еркекпен ұстап алған. Мақпал Жүнісова мен Құралай Нұрғаділова жанжалдасып қалды. Құралай Нұрғаділова Мақпал Жүнісованың оқырманына жауап берген скринді бөліскен. Онда әнші жеке өмірлеріне қатысты күтпеген мәлімдемелер жасаған. Зәкең әйелін басқа еркекпен ұстап алған. Көзінің тірісінде басқа да бай болды ғой. Ол да қашып құтылды. Қызы да бес байға шықты дейді Мақпал Жүнісова. Желіде Құралай Нұрғаділованың әншіге берген жауабы тарады. Тіпті ұяты жоқ ол әйелдің. Үндемей жүруге тырыссаң, бірақ үндемей қалу мүмкін емес. Анам соншама жыл үндемей келді ғой. Жазғаны дұрыс емес. Ол менімен ойнап жүр. Менің мінезімді біледі. Ашуланып кетуі мүмкін. Бекер істейді дейді Құралай Нұрғаділова. Еске салсақ, бұған дейін Заманбек Нұрғаділовтың бірінші әйелі Нұрбике Нұрғаділова Мақпал Жүнісовамен арақатынас туралы айтты. Ол бұл туралы Нұрсейіт Жылқышыбайға берген сұхбатында уақыт көрсетеді бағдарламасында әңгімелеген болатын. Оның сөзінше, Мақпал Жүнісовамен ешқашан хабарласып көрмеген. Зәкең барда да сөйлескен адам емес, шай ішкен адам емес. Зәкең өмірден кеткеннен кейін де солай. Біз сөйлеспейміз, араласпаймыз. Өзі хабарласпады, хабарласпай қойсын. Оның хабарласқаны маған керек жоқ. Ол маған бөтен адам сияқты. Әңгімелесіп, шаруа шешкен адам емеспіз дейді ол. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.